жаңа Қазақстанда құру жолында кадр мәселесі өте күрделі әрі маңызды осылай деген президент өз сұхбатында жастар кадрлық резервіне де арнайы тоқта. мемлекеттік қызметті эксперимент алаң емес деген ел басшысы саяси тазылау терминіне қатысты өз пікірін білдіргені. жалпы ескі мамандармен жаңа Қазақстанда қалай құрамыз деген көптің көкейіндегі сұраққа тұщымды жауап ал алдық кешегі президент ойын жалғау үшін бүгін студиямызға қалалық мәслихат депутаты рахат шимашева ханымда шақырған едік рахат ханым студиямызға қош келдік қош Салимас келдіңіз саламатсыз ба сәлематсыз ба енді рахат сейдахметқызы кеше ғана ә, президенттің сұхбатында елдегі кадр тапшылығы жайлы ә, біраз мәселе көтерілді білікті мамандардың қазіргі таңда біразы шетелде жүр ғой әрине енді жалпы кадрлық өздерістер әсіресе мынау ә, әкімдерді сайлау туралы кешегі сұхбат аясында Uh -huh. өзіңіздің ойыңыз өте жақсы сұрақ енді кеше бүкіл қалың жұртшылық деп айтуға болады үлкен ыждақаттылықпен осы мемлекет басшысының сұхбатын тыңдадық өзі осы қантардан бергі жағдайда осы мемлекет басшысының сұхбатын біз жиі қазір естіп жүрміз Ө, керемет жақсы жақсы бастамалар жатыр ғой сондықтан үлкен халықтың қолдауына ие болып жатыр деп ойлаймын енді өзіңіз білесіздер өте жақсы сұрақ кадр мәселесі жалпы іс Әрекеттің де жұмыстың да негізін шешетін кадр мәселесі ғой егер еліміз өркендесе егер еліміз одан ары дамытатын болса ол үшін міндетті түрде кадр мәселесі бүгінгі күнде ең басты назардағы мәселе болу керек әрине жастар ә, ел ә, президентіміз қазір жастарға үлкен мүмкіншілік беріп жатыр ә, жастарды дайындау керек деген ол орынды нәрсе бірақ дей тұрғанымен естеріңізде болатын болса ең алғашқы сұхбатында мемлекет басшысы сол жастармен қоса бүгінгі күнде мына тәжірибесі бар uh -huh. ә, орта жасқа келген кісілерді туралы да ол өзінің ойын айтып кеткен болатын uh -huh. ол кезде егерде ол кісінің бүгінгі күнде жастарға үйрететіні бар болатын болса ә, бір өмірдің жолында ә, істерде жақсы тәжірибесі болатын болса ондай білгір мамандарды да бұл күнде тысқал ырмай жастармен қоса нағыз еңбекке пайдалану керек деген ол кісінің бір сұхбатында айтылған сөзі бар еді Үху. мен айтамын бұл орынды деп жастар әрине жастардың өсіп жатқаны жақсы бірақ мен айт, мен өзім депутат ретінде де осы қаланың тұрғыны ретінде де өзім ойым мына жастарды ең бірінші осы практикадан тәрбиелеу керек сияқты шет, шет мемлекеттерде оқып келіп бірден басшылық қызметке орналасқан жастар егер де өмірдің бір қиындық шынына өтпесе шындалмаса ол егер практика тәжірибе болмайтын болса ол шын мәнісінде өз нәтижесін бере бермейді сондықтан осы кадрлық резервтегі жастарды ең бірінші орында осы практика жүзінде тәрбиелесек шын мәнісінде көздерімен көрсе қолдарымен ұстаса содан кейін ғана барып ол кісілерде бір болашаққа алдыға қарай дамыту жөнінде біір ой қалыптасарді деген ойым бар mm -hmm. сондықтан бұл нәрсе ең басты шаруа әрине қолдаймыз демек әлеуметтік лифттан өту керек қой әрине, әрине, әрине. кез келген нәрсені бір жақсы жол сілтеу үшін ол адам өзі іс жүзінде оның барлығын білу керек қой іштей mm -hmm. де сырттай да сондықтан егер практикадан өткен жағдайда мен әйтпесе көріп жатырмыз ғой көп жағдайларда mm -hmm. білу керек деп ойлаймын практика жүзінде кез келген нәрсенің барлығын тек қана бір бағыт бойынша ғана емес жақсы енді ә, рахат Ахмет қызы кеше президент өзі айтып өтті ә, күзге ә, саяси реформа жасау ә, жоспарда болған екен алайда енді осы наурыз айында мерзімнен бұрын жаңа жолдау болатынын айтты енді сіздіңше саяси реформалық бағдарламалардан не күтуге болады бізге ә, енді мен айтам бұл бүгінгі күннің талабы деп ойлаймын бүгінгі күннің талабы өмірдің өзі осы осы жағдайға әкеліп тіреп қой деп ойлаймын ол бір екіншіден бүгінгі күнде халықтың да ә, талап етіп отқаны жалпы саяси осы өзгеріс реформалар болса екен деген тілек сондықтан мемлекет басшысы кеше бұл мәселені айтты қуантарлық жағдай біз болашақта енді жаңа ғана айттым ғой аз ғана уақыттың ішінде сұхбатта да былай қандай үлкен өзгерістер болып жатыр жағымды халықтың көкейінен шығатын деген сондықтан енді саяси реформалар менімше басталып та жатыр деп ойлаймын өйткені себебі міне кезектен тыс нұр қазір съезі жоспарланып жатыр бұл да бұрын жоспары кейінрекке жоспарланған болатын сондықтан менімше саяси реформалар басталып та кеткен сияқты сондықтан халықтың да бәріміздің бұдан күтетініміз зор үлкен өзгерістердің болатынына кәміл сенеміз өйткені себебі ә, кеше ә, мемлекеттің басшысы айтты ғой егерде болашақта жаңа қазақстанды құру үшін міндетті түрде сол жаңа қазақстанның негізін қалайтын білімде білгір адал еңбек қор жастарды тәрбиелеуіміз керек деп соған талпынуымыз керек Әрі, Әрі. саяси реформаны да жүзеге асыратын жастар болғандықтан осы бағытты міндетті түрде олар қыстау керек деп ойлаймын рахмет айтқаныңыз келсін рахат қызы, сізге алғыс білдіреміз бүгін уақытыңызды бөліп ортамызға келгеніңізге енді сіз болып біз болып жастары болып аға буын болып жаңа Қазақстанда бірге құрайық қалға өрлей деп тілег рахмет рахмет сізге құрметті көрермен естеріңізге сала тек, бізде студияда қонақта болған қалалық маслихат депутаты рахат болатын рахмет